Өңірде суға түсу маусымына дайындық жұмыстары басталды. Жылдағыдай қайғылы жағдайлар болмас үшін мамандар қазірден бастап тұрғындарға ескерту жұмыстарын жүргізіп жатыр. Толығырақ Абзал Ақиқаттың бейне материалында. Өңірде бейресми түрде суға шомылу маусымы басталды. Аймақта суға түсуге рұқсат етілген 41 орын, тыйым салынған 10 орын бар. Төтеншеліктер шомылуға тыйым салынған жерлерде суға түсуге болмайтынын айтады. Құтқарушылар рұқсат етілмеген жерде шомылғандарға алдымен ескерту жасайды. Егер жағдай қайталанса, айыппұл салатын жеткізді. Өйткені рұқсат етілмеген жерде суға түсу қайғылы оқиғаға әкелуі мүмкін. Мәселен, былтыр шомылу маусымында 13 адам суға кетіп қайтыс болған, оның ішінде 5-і бала. Судағы қауіпсіздік жалпы жыл сайынғы өте өзекті тақырыптардың бірі жалпы. Әдеттегідей бірінші маусымнан бастап республика көлемінде суға түсу маусымы басталады. Алайда Маңғыстау облысында суға түсу басталып кетті. Маңғыстау облысының мәслихатының шешімімен сәйкес облыс аумағында суға түсуге тыйым салынған 10 орын анықталды. Оларды қала ауданға бөліп айтатын болса, менде Ақтау қаласында 3 орын бар. Қарақия ауданында 2, Түпқараған ауданында 4, және бұл соңғысы Мұнайлы ауданында 1. Демалыс аумағында құтқарушылар тәулік бойы жұмыс істейді. Сала мамандары жазатайым оқиғалар көбінесе қарапайым ережелерді сақтамағаннан және жабдықталмаған жерлерде шомылудан болады дейді. Жедел құтқару жаса өз құтқарушыларымен мына жылжымалы құтқару бекеттерін құрып, осы жұмысты атқаруда халықтың қауіпсіздігін қамтамасыз ету, сол ережелерін айтып түсіндіру, сондай қиын жағдай болып қалмауға сондай жұмыс атқару. Қала тұрғындары мен қонақтары тыйым салынған жерлерге суға түсуге болмайтынын білсе де, көбісі ескертуді елемейді. Орал қаласына келіп тұрдық жұмыс барысымен. Осы Ақтау қаласына Каспийдің жағасын қарап жүрдік. Жақсы, өте әдемі. Сіздерге рұқсат етілген жерден суға түсуге кеңес беремін. Неге десеңіз, бұл жер өте қауіпті. Астында үлкен тастар бар. Суға түсіп үлгердім, суға түстім. Бірақ басқа адамдарға барлығына рұқсат етілген жерден суға кеңес беремін. Неге десеңіз, өте қауіпті екен, өзім көзім жетті. Құтқарушылар тыйым салынған жерде шомылуға болмайтыны жөнінде дабыл қаққанымен оны ескеретіндер аз екенін айтады. Мамандар суға түсерде қарапайым ережелерді сақтап, мас күйінде суға түсу қайғылы оқиғаға алып келетінін ескертеді. Абзал Айхат, Амангелді Рахмет, Дидар.